Болат Нубаевтың жасы 62-де. Бір жылдан кейін азамат зейнетке шығады. Қазіргі таңда желісіміз Бескөлдегі ет дайындау және шұжық өндірісі кешенінде тергеуде. Лауазымы шаруашылық жөніндегі басқарушы. Бұл жұмысқа тұру оңай болмаған. Қартықтың ауылы жақын жаста азамат екі ұлға бір күрек таба алмаған. Жауапты іске аудандық жұмыспен қамту орталығы көмектесіпті. Жұмысқа азамат күміс жас жобасы арқылы тұрған. Ақпан айында Қызылжар ауданының жұмыспен қамту орталығына жүгіндім. Мамандардан маған жұмыс қарастыруларын сұрадым. Олар маған бір айдан кейін осы өндіріс орнынан бос вакансия тауып берді. Қазіргі таңда құжаттармен және мал сатып алу ісімен айналысамын. Бұл жерге келмес бұрын бір жарым жыл белгілі бір себептерге байланысты жұмыссыз болдым. Қазір жұмысым өзіме ұнайды. Зейнетақы шотына аударылып жатқан жарна да жақсы. Қазіргі таңда Болат Нубаев 180 мың теңге жалақы алады. Оның 50% мемлекет, қалған екінші жартысын өндіріс орнының басшылығы береді. Сондай азаматтың жол шығынын да жеке кәсіпкер өтейді. Жалпы күміс жас жобасы арқылы биыл Қызылжар ауданында 10 солтүстік қазақстандық жұмысқа тұрған. При плане 148 человек. Жылдық жоспар бойынша бұл жоба негізінде 148 адамды жұмыспен қамтуымыз керек. Қазіргі таңда 84 азаматқа екі қолға бір күрек табылған. Күміс жас бағдарламасына зейнетке шығуына екі жылдан аз уақыт қалған жерлестеріміз қатыса алады. Бұл бағдарлама арқылы өңіріміздің егде жастағы азаматтары бос жұмыс орындары жәрмеңкесі арқылы да жұмысқа тұра алады. Алдыр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, МТРК.